Гелиус компаниясы апат салдарынан зардап шеккендердің шығынын толықтай өтейтін болды. Аталмыш компания жетекшілері қайғылы жағдай кезінде көз жұмған жүргізуші Александр Гарионовты ерлікпен қаза тапты деп бір минут еске алды. Компания басшылығының мәлімдеуінше жанармай тасымалдайтын көлік жолға шығар алдында толығымен техникалық жүргізуші медициналық тексеруден өткен. Апатты жағдайға ненің себеп екенін тергеу-тексеру амалдарының қорытындысынан өтеді. Ал әртүрлі деңгейде өртенген 42 үйдің иесіне жөндеу жұмыстарын жақын күндері бастаймыз деп уәдетті. Трехсменному режиму работы. Құрылысшылар жөндеу жұмыстарын шаусымен істеп, 42 үйді бір жарым екі айда жөндеп, көлігі өртенгендер мен апат салдарынан басқа да материалдық залал көргендердің шығынын толығымен өдеп береміз. Кеше кешкісін үйі өртенген азаматтар түнеп шығуға құрылған шатырда ешкім қонбаған. Қала тұрғындары қайғылы жағдайды ести сала, азаматтарға азық түлік пен жылы киімдер әкеп беруді кеше түннен бастапты. Мен апатты оқиғаны интернет телеарналардан көріп, халықтың қайғысына ортақ тасуға келіп отырман. Материалдық, моральдық көмек қажеттерге қол үшін беруге әзірмін. Туыстарының үйін паналаған азаматтар таң азанмен мүлкін есептеуге келет деген азаматтарды күтумен болды. Үйімізді мөрлі қағазбен жауып кеткен, кіре алмаймыз, мүлік бағалаушыларды тосып отырмыз, ең құрғанда есікті ашып берсекен. Темірбек Бурабаевтың үйі 3-ші қабатта, асқанасы толығымен, қонақ бөлмесі жартылай жанып кеткен. Зейнеттегі заң қызметкері баспанасының өтемін өндіру үшін алғашқы қадамдарды өзі бастап кеткен. Мен өзі бүгін независим оценщиктерді өзім шақырған, өзім еткен. Өздері қарайды, өздері заключение жасаған. Содан кейін жігіттері келеміз деп келсе келсін, келмесе өздері білсін. Бәрібір оценканы көріп тұрсыздар, қанша не болып, қандай жағдай болды дегенде. Апат орын алар кезде Темірбек Бурабаевтың үйінде әйелі мен кіші қызы болған. Оқиға куәгері Индира қайғылы жағдай кезіндегі картиналар мен өрт даусы көз алдынан кетпейтінін айтады. Слышала какой-то звук, очень сильный. Я была в дальней комнате. Біз даладан шыққан дауысты ести сала анам екеуміз мына терезеден қарадық. Аударылған бензин тасымалдаушы көліктің дөңгелектері айналып тұрды. Жүргізуші шығуға ұмтылып еді, аяғын қысып қалған ба, тырысып жатты, бірақ шыға алмады. Сол 10 секундтың ішінде көршілер қоңырау шалып, сыртқа шығу керектігін айтты. Олар болмағанда қазір мына жерде тұрмайтын да едім. Просто ноги ему прищемило, и он не мог никак выйти. Көлік жүргізуде 10 жылдық тәжірибесі бар Александр Гарионовтың артында жесірі мен екі қызы қалды. Денсаулығын сақтандырған жүргізушінің отбасына сақтандыру компаниясы көмек бермекші. Ал Гелиус жауапкершілігі шектеулі серіктестік әйелін жұмысқа тұрғызып, материалдық қажеті болса өтеуге әзірміз деп отыр.